Традесканция зебрина, традесканция перечная. Осындай екі түрі бар традесканцияның. Бұл традесканция күтімді ондай қажет етпейтін өте бір қарапайым бөлме өсімдігі. Бұл майда ақ гүлдер ашады, көп жылдық бөлме өсімдігі. Ауаны жақсы тазартады. Әсіресе бұл традесканцияны біз асхана бөлмесіне қойсақ, өте жақсы болады. Традесканцияның 75 жуық түрлері бар. Бұл жарықты жақсы көреді, бірақ тікелей күннің көзінен қорқады. Жарық жетпеген уақытта жапырақтары бозарып, өзінің әдемі түсін жоғалтады. Бұл гүл ылғалдықты жақсы көреді, бірақ тым көп мөлшердегі ылғалдықтан өліп қалуы мүмкін. Сондықтан да бұл традесканцияның топырағы 1/3 бөлігі кепкен уақытта суарсақ болады. Және де бұл традесканция гүлін сабақтарын кесіп алып, жасартып тұруға болады. Ал жазда далаға шығарып қойсақ, бұл өзі жақсы.